Ақтаудағы Назарбаев зияткерлік мектебінің оқушысы Назерке Аманқосова ақылды үй жобасын жасап шығарды. Жасыл технологиямен жарақтанған ғимарат инженерлік желілерге тәуелді емес. Шатырына күн панельдері орнатылған автономды нысан тәулік бойы өзін-өзі электр қуаты және жылумен қамтамасыз ете алады. Ал кәріз суы бірнеше сатылы сүзгілеуден өткен соң үй төбесіндегі жылыжайға құйылады. Үресі биік өрен жасаған заманауи жобаның өзге де ерекшелігі тілшіміз айтсын. Жылыжайдың екі жағына екі түрлі ауа желдеткішін орнатамын. Бір ауа желдеткіш арқылы өсімдіктен өндірілетін оттек газын тұрғындарға жіберсем, екінші ауа желдеткіш арқылы тұрғындардан өндірілетін көмірқышқыл газын керісінше өсімдіктерге жіберемін. Сөйтіп өсімдікке де тұрғындарға да пайдалы орта түзіледі. Тұрғын үйдің жоғары қабатында тұратын адамдар оттегі жетіспеушілігінен зардап шегеді, салдарынан еңбек қабілетін төмендейтіні ғылыммен дәлелденген. Жоба авторының айтуынша, бұл мәселені баспана шатырына жылыжай орнату арқылы шешуге болады екен. Жасыл технологиялық кешеннен бөлініп шығатын оттегі ауа алмасу жүйесі арқылы пәтерлерге беріледі. Көп қабатты тұрғын үй кешендеріне 5-ші қабаттан бастап оттек жетіспей бастайды. Ал бірінші және 5-ші қабат аралығында оттек жеткілікті түрде жетеді. Себебі оттектің массасы ауаның массасына қарағанда ауырлау, сондықтан ол көмей жер аймақтарында, жерге жақын аймақтарда жүретін болады. Сол үшін мен оттек үйдің төбесіне жылыжай орнаттым. Осылайша көп қабатты тұрғын үй кешендерінде тұратын тұрғындарды ауа алмасу жүйесі арқылы оттекпен толығымен қамтамасыз етуге болады. Дарынды оқушы әзірлеген келесі жобада автономды қауыжарған гүлге ұқсайтын ғимарат туристерге арналған. Әмбебап кешенді Каспийдегі шағын аралдарда тұрғызуға болады. Жобаның күлте жапырақ пішіндес бөліктерінің төбесі күн панельдерімен жабылған. Теңізге созылған әр құрылымда экстремалды спорт орталықтар мен кеме тұрақтары орналаспақ. Бүгінгі таңда негізінен Каспий аралшықтарының орталықтары мұнай өндірісіне арналған, бірақ соны ұсыныс ретінде тастаған оқушымның идеясын жандандыру үшін мен кішкене тоқталып кетейін. Ол туризм дамыту мақсатында әдемі көз тартымды құрылыс саласын жасады. Бұның тағы бір ерекшелігі, бұл үйдің кез келген орталыққа қоюға болады. Ол аралшықтың ортасына да қоюға болады, себебі тәуелсіз энергия көзі бар, су тұщыту орталығы бар. Тұщы су қорын қамтамасыз ететін өзінің сүзгілі аймақтары бар. Назарбаев зияткерлік мектебінің тағы бір оқушысы жасыл технологиямен жарақтанған саябақ жобасын жасап шығардым. Күн сәулесімен желден қуат алатын кешенді шөлейтті өңірдің кез келген жерінде тұрғызуға болады. Шәкірттері көтерген бастамаларды жүзеге асыру үшін білім ордасының басшылығы инвесторлар іздестіріп жатыр. Талғат Исламұлы, Саламат Бекбаев, Ақтау, хабар 24.